Бұл сахна сыртындағы өмір. Актерлардың сыртқы келбетін өзгертіп, сахналық бейнелерін қалыптастыруына майлы бояу арқылы тікелей ықпал ететін ол әрине гримдеуші. Мисенкүл Әлжанова 40 жылдан бері бет әлеуші болып қызмет жасап келеді. Міне бүгінде ол өзінің көмекшісі екеуі Кім патша қойылымына актерларды дайындап жатыр. Аюдың рөлінде ойнайтын жігіт. Сондықтан бұны өзіміз көзімізге елестетіп тұрып, оның жаңағы бет құрылысына байланысты гримді керек жеріне майлы бояу жағып, соның образын шығаруға тырысамыз. Дайын болған актерлар әрлеу бөлмесінен соң сахнаға жол тартады. Мұнда оларды бүгінгі қойылымның режиссері Мирам Хабибуллин күтіп тұр. Жас режиссер өзінің соңғы дайындығын пысықтап, актерлерге сәттілік тіледі. Айта кетейік, аталған қойылымды Мирам Хабибуллин бұған дейін Ақтөбе театрында сахналаған екен. Енді Айжан Атымтаеваның Кім патша ертегісін өңіріміздің халқы да тамашалай алады. Бұл несімен ұнады? Бұл жерде тақырыбы негізгі мәселесі, негізгі қозғалатын зерносы ұнады маған. Өйткені бұнда мансапқорлық, таққа таластық, өзімшілдік деген мәселелер қозғалады. Аң патшасы арыстан ауырып қалады. Содан өзінің хатшысы Жапалақты шақырып алып, сырқатының түрі ауыр екендігін және орнына басқа көшбасшыны қою керек екендігін айтады. Жапалақ арыстанның жарлығын аңдарға оқып беріп, кім патша болатындығын дауысқа салу керек дейді. Мінекей осы жерде оқиғаның шиеленіскен тұсы басталады. Бүгінгі спектакльдің орны Нүркен Орынбеков үшін өзге қойылымдарға қарағанда өзгеше. Өйткені биыл ғана жоғарғы оқу орнын тәмамдап театрға қабылданған жас өнерпаздың ең алғашқы басты рөлі. Шанин атындағы академиялық драма театрына өзім бір жақсы бір актер болатыныма біраз әлі белестерге көтеріліп біраз шыңдалуға өзім бір мақсат қойып отырмын. Қойылым соңында арыстанның өлім аузында жатпағандығы, бұл оның аңдарға жасаған сынағы екендігі белгілі болады. Яғни адамды сынағын келсе қолына билік бер деген ұғымға саяды. Шаниндіктердің бір ай көлемінде дайындап шыққан ертегісі екі күн бойы сахналанады. Әлия Бостан, Евгений Педро, Пернебек Кенжебаев, Нар Ньюс.